Авропа бірлігі Украинаға 600 миллион евро мегдарындаки макромалееве ярдымыны берді, деп білдіре президент Петро Порошенко. Сесетчінің айтқаны кебі, бұ ярдым ислатларын кешафанын, танылмасы ве Украина денішулеріне қол тұтмасыны таздықлай. Бұның еле о Авропа комиссиясының президенті Жан-Клод Юнкер ве президент мовені Валдис Домбровскийге макромалееве ярдымлары үшін мине дарлығыны білдірді. Бұ Авропа бірлігі тарафындан берілген екенжі одынчтыр.